Нұрсултанда сағат 9:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Қазақстанның он аймағында күн райының бұзылуына байланысты ескерту жарияланды. Синоптиктер еліміздің бірнеше өңірінде қалың қар жауып бұрқасын болатын болжады. Мысалы, бүгін Шығыс Қазақстан мен Павлодар облысында қар жауады. Арқада да ақ ұлпа. Ақмола және Қарағанды облыстарының кей жерлерінде ұйтқыған бораннан жол көрінбейді. Сондықтан төтенше жағдайлар мамандары жүргізушілер мен жолаушыларды сапар кезінде мұқият болуға кеңес береді. Республикалық маңыздағы бірнеше жолда қозғалыс шектелген. Мысалы, Өскеменен Серебрянскеге қарайтын жүк көліктері өте алмайды. Балқаш пен Мыңарал арасында жол қатынасы қиындады. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Башанова байгеге түсіп жатыр. Варшавада Junior Eurovision 2020 байқауының баспасөз конференциясында сөз алғандар арасында жерлесіміз Қарақат Башановада өз пікірін ортаға салды. Финалдық сынға қатысушы 12 әнші түрлі сұрақтарға жауап беріп, әркім өз өрісінің деңгейін паш еткен болатын. Біздің Қарақат Башановада Польшада орталық студияға бейне байланыс арқылы қосылып, тұшымды сөзімен тыңдаушыларын тәнтетті. Қазақстандық өнерпаз ұйымдастырушылар халықаралық додадағы әсерлі сәттерін баяндап, байқау кезінде өзіне көптеген дос тапқанын айтты. Ондай сәттер өте көп, бірақ соның ішіндегі ең жылы сәт ол Junior Eurovision халықаралық ән байқауының ұлттық іріктеуі. Себебі ол жерде біз барлық қатысушылармен дос болып кеттік, және де қазір бір отбасыдаймыз. Дәл қазір Junior Eurovision ән байқауына қатысушыларға дауыс беру жүріп жатыр. Көрермендер мен барлық отандастарымызды Қарақат Башановаға қолдау білдіруге шақырамыз. Кез келген азамат байқаудың ресми сайтында өз таңдауын жасай алады. Башановаға бәйге алсын деп тілек, құрметті көрермендер. Жалғастырайық. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы AstraZeneca вакцинасының аз мөлшердегі сынағын әлі де зерттей түсуді қалайды. Себебі британиялық компанияның аз мөлшерде кездейсоқ салған дәрісінің вирусқа қарсы тиімділігі 90%-ті құраған. Сондықтан оған қатысты қандай да бір қорытынды жасау ерте, дейді сарапшылар. Еске сала кетейік, бұған дейін AstraZeneca вакцинасын төлем мөлшерде қолданып, сынақтан өткізгені жайында хабарланған болатын. Оған дейін екпені пациентке екі рет толық салып, екіншісінде алдымен жарты мөлшерін, содан кейін толық көлемде екіп тексерген. Нәтижесінде бірінші сынақта дәрінің тиімділігі 62%-ті құраса, екіншісінде 90%-ке жеткен еді. Жоба авторларының табысы талайларды шаттандырғанды айта кеткен жөн. Алайда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы асығыстық танытпауға шақырып отыр. Ал Үндістанда халықты коронавирусқа қарсы егудің бірінші кезеңіне дайындық басталды. Алғашқы лектің өзі 30 миллион тұрғынды қамтиды. Үндістандағы вакцинациялау туралы ұлттық комитеті таратқан мәлімет бұл. Қауіпті вирусқа қарсы екпені алдымен дәрігерлер, полиция қызметкерлері, жасы 50-ден асқан тұрғындар мен созылмалы ауруы бар адамдар алатын болады. Екпе салу келесі жылдың наурыз айынан мамырына дейін жүзеге асырылмақ. Билік дертке қарсы вакцина барлық сынақтардан өтіп, қауіпсіздік талаптарына сай болуы қадағаланатынын айтады. Ал Үндістанда фермерлердің наразылық шеруі жалғасып жатыр. Кеше Нью-Делиге жақын маңда полицейлермен қақтығыстан кейін билік шаруалардың қалаға кіруіне рұқсат етті. Шаруа қожалықтары үкіметтің ауыл шаруашылығына қатысты қабылданған үш заңына қарсы, оған сәйкес делдалдар жойылып, шаруаларға өз өнімдерін елдің кез келген базарында сатуға рұқсат етілген. Бірақ фермерлер бұл үкіметтің астықты кепілді түрде сатып алу жүйесін тоқтатып, ірі белсенділіктердің өнімді арзанға алуына жол ашады, дейді. Билік мәселені шешу үшін фермерлердің басшыларымен келіссөз жүргізуге ниетті. Шаруалар болса, жаңа заң күшін жоймайынша шеруді жалғастыра беретінін айтып отыр. Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Талдықорғандағы қоғамдық көліктерге электронды төлем жүйесі енгізілді. Соған сәйкес бүгіннен бастап жолаушылар жолақысын картамен немесе мобильді қосымшаның QR-коды арқылы аударса, бұрынғыдай 80, ал қолма-қол есептесе 120 теңге төлейді.
Ол үшін қала аумағында жүретін автобустардың барлығын арнайы құрылғы орнатылып, 500 теңгеден төлем карталары сатылып жатыр. Цифрлы Қазақстан жобасы аясында қолға алынған бастама жеке инвестор есебінен жүзеге асады. Айта кететін жайт 70 жастан асқандар мен көпбалалы аналар үшін тегін жүру жеңілдігі сақталып отыр. Жауапты мамандар мұндай жаңашылдық салдағы ашықтықты қамтамасыз етеді. Қажет жағдайда тасымалдаушылы компанияларды субсидиялауға мүмкіндік береді дейді. Перевозчиктердің жерде өздерінің табысы көрінеді, таза табысы, кірістері бәрі белгілі болады. Және мына карантин кезінде бұл енді елдерге ақша ұстап жүргеннің контакт жасамағаның барата просто картаны ақшасымен төлейді, ешкіммен қатынасқа түспейді. Соның нәтижесінде мына ауру жұқтыруды алдын алуға болады деп ойлаймыз. Тағы да айтады кететін зат, жерде қаулыда көрсетілді, если терминалдар валидатор істемей қалса жолаушылар тегін жүреді. Жаңадан автобус әкеп кішкене олардың зарплаталарын дұрыстап беріп, шоферлардың таңғы 5-тен тұрып кешкі 8-9-ға дейін жұмыс жасайды. Әрине жағдай жасау керек. Жаңа жүйеден осындай күтемін. Ал Шығыс Қазақстан облысындағы Шемонайха аудандық тарихи өлкетану музейі көне жәдігерлерді цифрлық өңдеуден өткізіп жатыр. Қазірдің өзінде қордағы 20 мың экспонаттың үштен біріне жуығы сканерленіп электрондық есепке алынған. 50 жылға жуық тарихы бар музейде ежелгі мұз дәуіріндегі мамонттардың сүйегінен бастап бірнеше ғасырлық православ дініне қатысты және көне жазбалар сақталған. Осы өлкеде туып өскен танымал қаламгерлер Анатолий Иванов, Григорий Гребенченков шығармашылығына қатысты деректерде көпшілікті қызықтырады. Ал соңғы жылдары музейде қазақ этнографиясы мен Абай Құнанбайұлына арналған бөлім ашылды. Қазір мұражай онлайн жүйесімен жұмыс істеуде. И пандемия внесла свои коррективы в нашу работу. Пандемияда біздің жұмысымызға өзгерістер енгізді. Көрермендермен балансымызда сайттар арқылы жүзеге асып жатыр. Қазірдің өзінде 7000-ға жуық дүниені сканерлеп, электрондық көшірмелерін жасап үлгердік. Дегенмен жәдігерлерді өз көзіңмен келіп тамашалағанға не жетсін. Сондықтан жақын арада музей есігі ашылып, көрермендерімізбен қайтадан табысатынымызға сенеміз. Ал Қызылорда облысында құм көшкін тоқтату мақсатында 80 егу жұмыстары жүріп жатыр. Биыл өңірде 13382 гектар жерге өсімдіктің осы түрін отырғызу жоспарланған. Оның 10000-дай гектары тұқым түрінде себілсе, қалған көшеттен көктету көзделген. Күзде қарқын алған бұл жұмыстар 90 айының бел ортасына дейін жалғасады. Соңғы жылдары Арал теңізінің құрғаған ұлтанын жасыл желекке айналдыру мақсатында оңтүстік кореялық инвесторлар жалпы аумағы 13000 гектар жерге сексеулекті. Жалпы теңіздің тартылған табанына галофиттік өсімдіктер отырғызу жұмыстары осыдан 40 жыл бұрын басталған. Содан бері 190 мың гектар жер орманға айналды. Алдағы 5 жылда 213 мың гектар теңіз табанына сексеулегі жоспарланып отыр. Аралдың ұлтанына бекітілген норматив бойынша ол жердегі егілген сексеулдердің шығымдылығы 30-35% көрсеткішті көрсетті. Бұны Корея Республикасынан келген арнайы өкілдер, профессорлар бұны өте жоғары бағалап кетті. Алдағы жылдары осы Корея Республикасымен одан бөлек бүкіл әлемдік қор арқылы осы жұмыстарды жалғастыру бағытында тиісті жұмыстар келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Ал Ақтөбеде қоғамдық тәртіптің сақталуына полиция ардагерлері де атсалысып жүр. Олар түрлі заңсыздықтардың алдын алу және онымен күресу жолдарын қызметтегі жас әріптестеріне түсіндіреді. Әрі рейдтік шараларға да шығады. Мұндай байланыс жұмыс сапасын арттыруға септігін тигізіп жатқан көрінеді. Ішкі істер саласының ардагері ғалым Дәулетәлин өмірлік тәжірибесін жас әріптестерімен бөлісуден еш жалыққан емес. Құрметті зейнет жасына жетсе де түрлі қылмыстарды жедел ашуға бағытталған сырын айтып отырады. Органда қызмет еткен 30 жылдан астам уақыт ішінде жүздеген істі қарап, қоғамда тәртіп пен тыныштықтың сақталуына зор үлес қосқан. Өңірдің 4 ауданы мен облыс орталығында абыройлы еңбек етті. Біздің мақсатымыз жастарды тәрбиелеу. Ана маспен сөйлесу керек, я қылмыскермен сөйлесу керек. Осы біз қолымыздан келгенше бәрін көмектесеміз. Ұзақ жасаса ол соны уақытында қазір нету керек, шешу керек. Біздің заманымызда оны ешкім сұрамайтын еді. Қазір компьютерде бәрі тіркеледі. Соны уақытында шешпесе бізде дисциплинарный совет бар, облыстың полиция департаментінде. Біз соны қараймыз. Соны жібермеу үшін біз көп қызмет жасаймыз осы жастармен.
Ардагерлермен тұрақты байланыс орнату ішкі істер саласында қолға алынған игі шараның бірі. Аға буын өкілдері мол тәжірибесімен бөлісуден өзге инспекторлармен рейдтік іс-шараларға да жүйелі түрде шығатын болған. Тіпті бұрын істі болған немесе түрлі заңсыз әрекеті үшін есепке алынған жандардың тәртібін түзеп, қоғам қатарына қосуда, белсенді рөл атқаруда. Вот всех соседей вот так обходим. Бүгінде облыс бойынша полиция департаментінің 2700-ден астам ардагері бар. Олар аптасына бірнеше рет учаскелік бекеттердегі жас әріптестерінің тыныс-тіршілігімен танысып тұрады. Департамент басшылығы өкілдерінің айтуынша, бұл жұмыс сапасын одан әрі арттыруға септігін тигізеді. Қазір біздің әкімшілік аумағы үлкен, 40 мың халық саны тұрады. 4 ардагеріміз бар. Ардагерлердің көмегі зор, себебі әрбір біздің учетте тұрған адамдарды қалай тексеру, қалай түнде қадағалау сол себептен көбінесе сол кісілерден тәжірибе аламыз. Жалпылай алғанда өңірде заңсыздықтардың алдын алуға бағытталған жұмыстар оң нәтиже беріп отыр. Кезекті іс-шараға аға буын өкілдері де қатысуға тілек білдірген. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Евровидениенің финалы санаулы сағаттардан кейін басталады. Бүгін үздік орындаушылардың аты белгілі болады. Ән додасында Қазақстан атынан 12 жасар Қарақат Башанова сынға түседі. Пандемия халықаралық байқаудың ережелеріне өзгеріс енгізді. Әр қатысушы өз елінің сахнасында өнер көрсетеді. Барлығы онлайн форматта өтеді. Тілшіміз Гүлзия Нақыпқызы соңғы дайындығын пысықтап жатқан Қарақатпен тілдесіп келді. Бұл студияда халықаралық ән байқауындағы дауыс беру нәтижесі бақыланады. Қазақстанның үкілеген үміті Қарақат Башанова қазір соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Балалар Евровидениесінің финалы биыл онлайн форматта өтеді. Коронавирус пандемиясына байланысты барлық қатысушылар өз елдерінде өнер көрсетеді. Біз қазір соңғы үлкен дайындықтамыз. Европамен бірге трансляцияға шықтық. Қазір енді барлық техника жағынан бәрін қойып жатыр. Көңіл күйім жақсы, әрине қобалжу бар, бірақ гранд финал жақындаған сайын, бірақ оны мысалы қалды, қобалжуым арта түсуде, бірақ Қазақстанымызды жоңғары деңгейде көрсету үшін барлығын жасайтын болам. JuniorEurovision.tv сайтына кіріп, маған дауыс берулеріңізді сұраймын. Қарақат байқауда Forever әнін орындайды. 12 жасар әншіміз туындыны өмірден озған әкесіне арнаған. Композицияны былтыр Ержан Максиммен бірге жұмыс істеген Хамид Шынғалиев жазды. Қазақстандағы ұйымдастырушылар өткен жылғы қателіктерді қайталамауға және қатысушыны барынша қолдауға шақырады. Тікелей эфирде Хабар арнасында 22:00-де осы доданың мәресіне жетеді деп ойлаймыз. Сол біздің өзіміздің Қарақатқа біз сәттілік тілейміз. Ал барша қазақстандарға айтатынымыз, Қарақатты қолдап, елімізді қолдап, өз дауысыңызды беріп шақырамыз. Өйткені сіздің дауысыңыз біздің жеңісіміз. Junior Eurovision 2020 балалар байқауының ақтық мәресі болатынын еске саламыз. Біздің еліміздің атынан қатысатын Қарақат Башанова қазір зор дайындықтың үстінде. Дауыс беру қалай жүзеге асырылатынын қазір сіздерге көрсетейін. Junior Eurovision.tv сайтына кіресіздер. Бұл жерде орыс тілі таңдалып тұр. Ары қарай жалғастыруды басып, арнайы видеоны қарауға тура келеді. Мінекей арнайы видеоны көр болғаннан кейін дауыс беруді жалғастырыңыз деген пәрмен шығады. Және де бұл жерде Қарақат екінші болып белгіленіп тұр. Қарақатты таңдайсыздар. Тағы да екі мемлекеттің қатысушысын таңдауға тура келеді. Және де дауыс беруді жіберуді басасыздар. Солай сіздің дауысыңыз жазылады. Және де екі күн қатарынан дауыс беру жалғасатынын еске саламыз. Бір күнде бір адам бір рет дауыс бере алады. Дауыс беру осы минуттарда балалар Евровидениесінің ресми сайтында өтіп жатыр. Барлық қатысушылардың қойылымдары бар. 3 минуттық бейнероликті көргеннен кейін дауысыңызды бере аласыз. Көрермен 3 қатысушыны таңдай алады. Ертең сағат 22:00-де Хабар телеарнасында 12 елден сайысқа түсетін қатысушылардың додасы тікелей эфирде басталады. Гүлзия Нақыпқызы, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер. Және Қарақат Башановаға дауыс беруді ұмытпаңыздар. Келесі сағаттағы ұшқанша.